Жинау, кір жуу, әс әзірлеу, киім үтіктеу. Бала қарау деген нәрселерден мүлдем хабары жоқ әйелі бар жалғыз еркек. А бізге шаңсорғыштың қажеті жоқ. Жоқ, біздің шаңсорғыш мүлдем ерекше. Ол ерекше болатын болса. Неге біз оны дүкеннен сатып алмаймыз? Бұл жерде енді мынандай ғой. Бұл біздікі қымбаттау. Ерекшелік сол жерде мен. Қымбат болғанда қанша? $4,000. $4,000? Иә. Yeah. Ал қымбаты қанша? $8,000. Хей, айналайын-ау, $8,000-ға шаң сорғыш сатып алғанша біз үйдегі шаң заттардың бәрін жаңадан сатып алғанымыз дұрыс емес пе? Жоқ, бидік. Мен сізге бір бөлмені тазалап көрсетейін практика жүзінде. Жоқ, жоқ, рахмет. Тегін, аға. А, тегін? Иә. Ал онда кіріңіз. Тұра тұрыңыз, онда мен шаң сорғышымды алып келейін. Жарайды. Мына аға, мына шаң сорғыштың бір ерекшелігі еден, қабырға, потолок деп таңдамайды. Бәр жер тазалап кете береді. Қойшы тегін. Ол ма? Бұның тағы да бір жақсы қасиеті, мына мысалы диванды жуып, тазалап, үтіктеп береді. Қойшы. Е, көрейікші екен. Кәс. Мына аға, үйіңіз айнадай тап таза. Мына сізден бұрын келген көрмекшілер бар екен. Я шын мәнісінде үй тазарып қалды. Иә. Мен ана қолым жетпей жерген жерлер бар еді. Есе мынау қытайский емес пе? Ой, ағай, мынандай тазалықтан кейін қалай қытайский дейсіз бе? Е, бірақ дұрыс айтасың, $4,000 да оңай ақша емес. Иә. Әкеш, мен өзім көрейін. Мәңіз. Е, сен мынауың істемей қалды ғой. Қойыңыз. Ой, аға, бұздыңыз мұны. Ой, бұзғаны қалай, мен қазір ғана ұстадым ғой бұны. Ішін аш көрейік. Аға, бұның ішін аша алмаймын мен. Бұның ішін ашатын адамдар бар. 50,000 теңге алады соны. Мынаны ашып жапқаны үшін 50,000 ала ма? Е? Ой, айналайын, онда мен жұмысқа сандар. Ой, аға, қалжыңсыз, айып бұл төліңіз $1,000. Болмаса, жөндеп беріңіз. Сен маған сонда мына бұзылып тұрған шаң сорғыш сатпақшысың ба? Ренжіме, алмаймын да, айып бұл төлемеймін да. Сіз де маған ренжімеңіз онда, сотта кездесеміз. Қоя тұр, қоя тұр, едіме. Сотта кездескенің қалай, одан да бір саябақта кездесіп шешейік бұл мәселені. Аға, негізі мен сізге бір дауым жоқ. Мынаны жөндеп берсеңіз болды маған. Папа, мына розетті ан жаққа қоя салайын, ан жерге сотканды қойып едім. А, иә. Қалайсыңдар? Ха? Ма, бүгін барған жұмыс көп болды, шаршадым. Не болып қалды? Қалыпты ғой. Әй? Сен деген мына үйді танымайтындай қылып, ерекше тап-таза алып қойыпсың ғой, а? Жаным-ау, мен қолымнан келмейтін нәрсе жоқ қой. Саған ұнаса болды. Әрине ұнайды. Ал мен болсам, бағасына қарамай $4,000-ға шаң сорғыш алсам деп жүрмін ғой. Оның не керегі бар сен тұрғанда? Қолымдан бір күледі өзің. Қарның ашты ма? Онда сен бар да тамақ әзірлей бер. Ал мен бар демалып алайын. Жүре ма? Ол деген керемет қой, а? Тап-таза.